Өзбекстан Ауғанстанға азық-түлік, мұнай өнімдері мен электр энергиясын тасымалдайды. Тасымалдауды қайта жандандырады. Бұл жөнде Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының сессиясында сөз сөйлеген көрші ел президенті Шавкат Мирзиёев айтты. Өзбекстан басшысы жиынға қатысқандарды қазіргі қысылтаяң шақта оған халқына көмек қолын созуға шақырды. Айта кету керек, былтыр Өзбекстан Біріккен Ұлттар Ұйымы жанынан Ауғанстан мәселесі жөніндегі арнайы комитет құруды ұсынған болатын. Бұған дейін өзбектер ауған халқына 1300 тонна гуманитарлық көмек жіберген. Ауғанстан Марказий Осияның үзви қысымы екенін яна бір бар. Ауғанстан Орталық Азияның ажырамас бөлігі болып табылады. Бұл елде бейбітшілік пен тыныштық орнатуға біз көрші мемлекеттер ғана емес, бүкіл әлем мүдделі. Ауғанстан мәселесінде Біріккен Ұлттар Ұйымының рөлі күшейіп, оның дауысы бұрынғыдан да қатты естілуі керек деп сенемін.